жалпы мына қазақ үйдің өзі өзіміздің мекемедегі ішкі өнімімізді сату үшін кішігірім дүкен ретінде ашылған. Бұл қазақ үйдің ішіне осы жылыту барлық жылыту жүйесін орнатып барлығын жасағанбыз. Мынау біздің өзіміздің колледждегі студенттердің жасаған жұмыстары, қосымша сабақтарда жасаған жұмыстары, өздерінің сабақ үстінде жасаған жұмыстары 2018 жылы жас маман бағдарламасы аясында осы 200 колледжді жабдықтады мемлекеттік өзі арнайы республикадан ақша бөлініп. Сол кезде біз осы мекемеге толық өзі бірінен кейін біріне жалғасатындай етіп өзімізге қажетті құрал жабдықтарды алдық. Мысалы өзімізде қой болғаны кейін оны жуатын, жүн жуатынын, жүн түтетінін, одан көрпе жасап шығаратын деген сияқты біз сериясымен алдық. Соның арқасында бүгін осындай бір үлкен идея болғанда бұл жерде біздің барлық өзіміздің қызметкерлеріміз кіреді бұған. Бұл ақылдасамыз, бізге не керек, одан қалай пайда табуға болады, қалай жұмыс жасауға болады, ертең оның өнімдерін сатқан кезде қаншалықты пайда көреміз, оған біздің қызығушылығымыз, ертең күні мамандарымыз бізден үйренгендер жұмыс таба ала ма деген осы мәселенің бәрін қарастырып отырып, бұл үлкен мәселе, бұл неше рет жиналыс өткіземіз, өзіміздің ортамызда кеңес өткіземіз, сол кеңестің қорытындысында осы бір шешімге келдік тағы, біз өзімізге қажетті өте керемет құрал жабдықтарды алдық. Оның бірі біздің қазір ана Жонгер комбайнымыз, Дойч деген тракторымыз, соқамыз, тележка, жағы себетін, тұрмалайтын, мына өзіміздің жерге қажетті барлық құрал жабдық біздің өзімізде бар. Біз комбайнымызды да ешкімнен сұрамаймыз, тракторлерімізді де ешкімнен сұрамаймыз. Оның бәрі осы 2019 жыл, 2020 жыл, 2021 жыл, мінекей жылда жұмыс жасап келе жатқан. Одан енді жылда өнім алып отырмыз. Ол алған өнім өзін осы мекеменің ары қарай жабдықтарын нығайтуға жұмсалады, материалдық техникалық базасын нығайтуға. Бұның бәрінің бағасы бұл біздің базардағы бағадан төмен болады. Себебі бұл жерде біздің өзіміздің студенттердің жасаған жұмысы, біз оларға ақысын төлеп отырған жоқпыз, тек қана жұмысқа матасына ғана алып отырмыз. Мына жерде өзімізде бізде көрпе тігу цехі бар. Қазір ол цехпен де танысасыздар. Өзіміздің мекемедегі цехтан шыққан көрпелерді қазір біз толық жатақхананы қамтамасыз еттік. Одан кейін артығын сатуға қойып отырмыз. Мынау қазір біз қыз жасауын жасаймыз деп отырмыз. Мынау панолар біз осындай қазақ үйдің үшін безендіру үшін осындай панолардты жасап сатуға шығарып отырмыз. Енді мына жерде қазақ үйдің мынау көрпелер, қыз жасауына арналған көрпелер, бұны да біз қазір как не ретінде қойып отырмыз, үлгі ретінде. Ал енді бізге тапсырыс берушілер болса, бұны да өзіміздің қыздарымыз қосымша жасап шығады. Мынау суреттердің өзі біздің қыздарымыздың өзінің қолынан шыққандары. Мынау жаңағы айтып отырған жамылғы көрпелер, бұлар бізде арнайы цехта тігіледі. Бір көрпені тігуге ары кетсе 20 минут қана уақыт кетеді, ал бұның ішіндегі жүні өзіміздің мекемеде 200 бас қой бар, соның жүні ал. Бізде толық жабдықталған жуатыны, оның түтетіні, жүнді жағы дайын өнім қып шығаратын барлық құрал жабдықтар біздің өзіміздің мекемеде бар. Мынау енді біздің өзіміздің мекеменің қойлары 200-дің үстінде қазір мал бар. Мынау қазір мал төлдеп болып қалды. Мінекей қозылар ілесіп келе жатыр. Бұл бұрынғы бізде 40 жылдық, 50 жылдық тарихы бар колледж ғой, 74 жылы тұрғызылған колледж бұл. Жаңағы екі ортада осы бір әртүрлі замандар болған кезде де бұл колледж өзінің жұмысын жасап тұрған. Ешқашан жұмысын тоқтатпаған, сондықтан да сол кеңес дәуірінде барлық колледждерде осындай өздерінің малдары болған, мынау содан қалған тұқымы. Сол кезден келе жатқан, қазір 200-дің үстінде осы мал бар. Кеңес үкіметі уақытысында барлық колледждердің өзінің жері болған, шаруашылығы болған. Ол кейін жоқ болып кетті. Ал осы колледжде ол бұрыннан сақталып қалған. Малдың басының өзі сол кеңестік дәуірден, сол кездегі училище болған кезден келе жатқан малдың басы ол. Ол өзі 120 болған, мен келгенде 124 болатын. Біз оның жағы қойшысына береміз, өзіміз жеке мақсаттар беріп пайдаланамыз деген сияқты. Қазір 200 бастың үстінде малымыз бар өзіміздің. Біз оны мүмкіндігінше одан да асылдандырып, ол студенттерге үлкен тәжірибе.
ауылдық жерде отырғаннан кейін бізде кез келген бала малмен айналыса білу керек, жермен айналыса білу керек. Сондықтан да біз жаңағы жердің өзін, малдың өзін оларға тәжірибе ретінде көрсетеміз өзіміз. Кішкентайымыздан осы ауылда еңбекті көріп өстік қой. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей деп, осы өзіміздің, мен өзім атанам мал баққан кісілер. Бұл жерде мынау колледждің жұмысының өзінің мынау кез келген басқа мекемедегі басшылық қызметтен айырмашылығының өзі, біз балаларды таза еңбекке баулаймыз. Мысалы, ол дәнекерлеуші болсын, ол ауыл шаруашылығының механизаторы болсын, ол тігінші болсын, таза еңбек адамдары. Яғни еңбектің наны тәтті деп, бұларға осы еңбектің, осы әр малдың қалай өсетінін көру керек олар. Осы малға жемді қалай дайындау керек, шөпті қалай дайындау керек. Олардың күнделікті рационы қалай болу керек. Осының бәрін өсу керек. Бұл ауыл шаруашылығы мамандарын дайындап отырмыз біз. Сондықтан осы малдың болғаны дұрыс деп, біз малдың бұл тұқымын енді бұдан дары асылдандыру жұмыстарымен айналыссақ деп отырмыз. Себебі бізге қазір өзіміздің де көзіміз жетіп отыр. Мал болған жерде еңбегіміздің біздің нәтижелі болатынына. Енді еңбек, бәрінде жеңбек деп, еңбекке балаларды тәрбиелемесек, ол балалардың ертең күннің өзі бұлыңғыр болады ғой. Ең басты нәрсе, қазіргі біздің жалқаулықтан құтылуымыз керек. Балаларды ол үшін қызықтыра білуіміз керек, үйрете білуіміз керек, көрсете білуіміз керек. Әр нәрсені көргеннен кейін балалардың өзінің тез арада қызығушылықтар оянады. Мысалы, осы теплицаны тұрғызған кезде де, жылыжай тұрғызған кезде де, балалар өздері ең бірінші темірмен жайлап, құрастырып бастап, ең соңғы осының нәтижесін көргенде, а, мынаны біз өзіміздің үйіміздің жанымызға да осылай құрастырып алуымызға болады екен ғой, деп өзіміздің дәнекерлеу мамандығын біткен студенттеріміз өздері солай айтады. Және содан кейін барып, біз осы өзімізде жылыжай маманы бойынша мамандар осы соңғы биыл 3-ші жылға келе жатыр, осы лимонды отырғызды. Лимонды да күтіп баптау, оның шөбін жұлу, суғару, оның бәрін өзіміздің студенттеріміз жасайды. Бұлардың үйренгені әрине өте жақсы, себебі олар ертең күні өмірге дайын боп шығады. Еңбек арқылы өздерінің нан тауып жейтінін, еңбекке құлшынысы бар адамның ешқашан қиналмайтынын біледі. Мынау лимон деген өзі өте керемет, әр қанша гүл салса, сонша өнім береді. Енді әр ауылдың өзінің ерекшелігі бар шығар. Бұл ауылдың жастарының бәрі қалаға қашат 100% деп мен айта алмас едім. Бұл жерде өздерінің шаруашылығын дөңгелетіп отырған не бір жастар бар. Қазір жастарға жағдай өте жақсы жасалған мемлекеттік жағдайдан. Әр түрлі гранттар беріп жатыр, 1,5 миллион да беріліп жатыр, 5 миллион да беріліп жатыр. Бірақ енді мүлдем ешқандай мынау проблема жоқ деп айтуға болмайтын шығар. Мен енді осы соңғы 2 жылда көтеріп келе жатырмын. Не сіздерде жастарды ауылға тұрақтандыру үшін не керек дегенде, мен айтатыным, мынау мұғалімдерге арзандатылған бағаменен үй береді ғой. Сол сияқты мынау механизаторларға да берсек, еңбек адамы қарапайым малшы болсын, ол тракторист болсын, дәнекерлеуші болсын, тігінші болсын. Осы біздің колледжді бітірген әрбір маман бітіргеннен кейін, диплом алғаннан кейін соған бір арзан үй алуға мүмкіндік берсе деп мен соны ойлаймын. Себебі осы мәселе үйге кеп тіреледі ғой енді. Үй тұрғызылса, балалар жастарға үйі болса деп. Ал енді қазір көбінесе бұл ауылды жерде өздерінің ата-анасымен бірге тұрады, өздері қосымша үй тұрғызып алады деген сияқты. Енді тұтастай бәрі қалаға көшіп жатқан жоқ. Біздің өзімізде қазір осы ауылдық жерде орналасқан колледж, біздің нөмір 7-ші Бетқайнар колледжі, осы ауылдық жерде орналасқанның өзінде біз бір жылда 250-300 балаға дейін қабылдай аламыз. Мына көп балалы анамын, мен де өзім 7 бала өсіріп жеткізіп отырған анамын, немерелерім бар. Сол кезде мен өзімнің осы өмірден түйгенім, мына қыздарымыздың әртүрлі жолға түспей, тек қана осы еңбектің наны тәтті екен, оның келешегі зор екен, ертең кез келген уақытта беттері ашық, жүздері жарқын болатын еңбек адамының осыны бойларына сіңіру біздің мақсатымыз. Ер азаматқа да соны бойына сіңіру. Мына елімізге қызмет жасайтын, отанын қорғайтын, өзінің отбасына қамқор болатын ер азаматты тәрбиелеп шығаратын болсақ, ол ер азамат өзінің отбасын өзінің адал еңбегімен асырай алатын дәрежеде шығаратын болсақ, менің мақсатым орындалды деп ойлаймын.